Сәлем, достар! Бұл Қазақ жерінде мұнай өндірісінің басталғанына 125 жыл толды. Бүгін өздеріңізге ел экономикасына кіріс кіргізіп тұрған аса маңызды ресурс туралы әңгімелейміз. Ұлт тарихындағы елеулі оқиғалар, бетбұрыс кезеңдер мен тұлғалар, қоғамды өзгерткен жаңалықтар. Оларсыз бүгінгі өмірді елестету де, түсіну де қиын. Қазақстан тарихы порталының таңдаулы тарих жобасы мұнай тақырыбына арналады. Мен Әлімбек Келдібай, бізбен бірге болыңыз. Тарих ғылымдарының докторы, профессор Мұхтар Әбілсейіт. Каспий теңізіндегі және оның төңірегіндегі мұнай туралы мәліметтер жазба деректерде 5-ші ғасырда енген жазады. Демек, жергілікті тұрғындар көне заманда мұнай өнімін өз мүмкіндігіне қарай пайдаланған. Қазақ халқының ауша тарихы мен ескі әңгімелерінде мұнайды жермай деп атауы да соның айғағы болса керек. Жазушы, төңкерісшіл қайраткер Сабыр Шарипов қазақ жастарына арналған мұнай атты еңбегінде жергілікті қазақтар құдық қазып, шыққан мұнайды түйенің қотырына жағып, емдеген жазады. Оның атын мұнай деп қойған да қазақ дейді ол. Айта кетейік, Сабыр Шарипов кеңес үкіметі орнаған алғашқы жылдары мұнай іздестіру, барлау жұмыстарына да қатысып, басшылық жасаған. 1849 жылы канадалық геолог ғалым Абрахам Геснер керосинді өндіріске енгізіп, 1854 жылы ақшта керосинді сауда маркасы ретінде патенттеді. 5 жылдан кейін 1859 жылы Америкада алғашқы мұнай өндіріп алынды. Бұл жаңалық тұтас әлемге тарап, жер-жерде мұнай іздестіру жұмысы басталды. 19-шы ғасырдың соңына қарай жайық жем өзендер аумағынан мұнай кенін іздеген ресейлік ғалымдар келе бастады. Тарихшы Лесқали Бердіғожиннің зерттеуінше 1898 жылы мұнайды іздестіру кезінде түрлі жұмысқа жергілікті 59 қазақ тартылады. Ол экспедицияға жол бастаушыдан бастап, атайдаушы, жүк тиеуші, түйе жетектеуші, күзетші секілді жұмыстарға жалданып, жала қалған. 1899 жылдың 15-ші қарашасында Қара Шүңгіл кен орнында мұнай фонтаны атқылай бастады. Бұл оқиға Оренбургский вестниктің 1900 жылғы санында бірнеше барлау бұрғылау ұңғымасы салынды. Олардың бірінен 160 фут тереңдікте бұрғы тасқа тигенде биіктігі 7 метрлік мұнай фонтаны атқылады. Ол кешкі сағат 4-тен келесі күнгі таңғы 6-ға дейін тоқтаусыз бұрқырап жатты деп суреттеліпті. Алғашқы мұнай табылған Қарашүңгіл кен орны Атырау облысы Құлсары қаласынан оңтүстікке қарай 50 шақырымдай жерде орналасқан. Онда тарихи орын Қара Шүңгіл қорымы бар. Ел аузындағы әңгіме қорым атауын қос ғашықтың есіміне байланысты қойған. Яғни Қара атты жігіт пен Шүңгіл атты қыз осы жерде жерленген. Осы жерден табылған тұңғыш мұнай арнайы теріден жасалған ыдыстарға қойылып, түйелі керуенмен жөнелтіп тұрған. 1911 жылы 5 сәуірде Дастордағы кеніштен мұнай бұрқағы атқылап жатты. Дәл осы жерден Қазақстанның мұнай өндіру өнеркәсібі бастау алады. Бір жылдан кейін 1912 жылы ұзындығы 60 километр Дастор Ракуши Каспи мұнай құбыры салынды. Қазақ жерінде түскен алғашқы мұнай құбыры осы. 1915 жылы Атырау облысындағы 3-ші кен орын Мақаттың мұнайы алынды. Әлемдік қауымдастық қазақ жерінен табылған қазба байлық жайлы жаңалыққа елеңдесіп қалды. Тарихшы Мұхтар Әбілсейіт 1911 жылы 29 сәуірде Дасторда басталған мұнай фонтанының хабары алысқа тарады. Фонтан 30 сағат бойы атқылап, арты өртке ұласты. Дастор мұнайды Қарашүңгілден бірнеше есе көп бере бастады. Дастор кен орны ашылғаннан кейін қазақ мұнайында атақты Нобель ұрпақтары келді. Қазан төңкерісіне дейін ең көп мұнай өндірілген 1914 жылы Нобельдер өз үлесін 39.4%-ға жеткізді. Нобельдер өз жұмысында үнемі барлау мен бұрғылау мұнай іздестіру істеріне назар аударды. Соның әсерімен олардың игерген скважиналардың саны 43-ке жетті, деп жазады өз зерттеуінде. Ағайынды Нобельдер өз кеңсесін бұрынғы Гурьев, қазіргі
Атырау қаласында ашып, табылған мұнайды сату үшін ембі акционерлік қоғамын құрады. Жылой ауданы аумағындағы Иман Қара үңгірін қазақтар Нобелдер үңгірі деп атап кетеді. Себебі ағайынды кәсіпкерлер кезінде оны шаруашылық үшін пайдаланған екен. Осылайша 1913 жылы ембі мұнай кәсібі саласында 6000-ға жуық адам, дассорда 2100 адам жұмыс істеді. Дегенмен ол кездегі мұнайшыларға ешқандай жағдай жасалмаған болатын. Адамдар табиғаты қатал, далалы аймақта қиын жағдайда еңбек етті. Қазақтан шыққан алғашқы мұнайшы инженердің бірі Сафи Өтебаев. Сол кездегі өмірді мұнайшылар жауынның астында жұмыс істеп тиын тебен алатын. Казармаларда жатты, ішіп жейтін тамағыда мардымсыз еді деп еске алады. Бүгінде Атыраудағы мұнай және газ университетіне кәсіби мұнайшы Сафи Өтебаевтың есімі берілген. 1926 жылы Қазақстандағы мұнай өндірісін дамыту мақсатында Атырау-Дассор тар табанды теміржол құрылысы жүргізілді. Жаңадан кен орындары ашылып, мұнай өндіру көлемі арта түсті. Соғыс жылдары және соғыстан кейінгі жанармайға деген сұраныс Қазақстанның батыс аумағындағы мұнай өндірісін дамытуға жол ашты. 1945 жылы Атырау мұнай өңдеу зауыты пайдалануға берілді. Бүгінде ол Қазақстанның жетекші 3 мұнай өңдеу зауытының бірі. Зауыттың өңдеу қуаты жылына 5,5 миллион тоннаны, өңдеу тереңдігі 86.4%-ға тең. Кәсіпорын тауарлары мұнай өнімдерінің 20-дан астам түрін шығарады. Президенттің отандық мұнай өңдеу зауыттарының қызметін аралас мұнай өңдеу схемасына көшіру туралы тапсырмасына орай кәсіпорын қызмет аясын кеңейтуде. Кеңес үкіметі 1960 жылы ұзындығы 900 шақырымдық Мақат-Маңғышлақ және Маңғышлақ өзен темір жолы учаскесінің құрылысын бастады. Мұндағы саясат Маңғыстау жеріндегі мұнай-газ кен орындарын игеруден туғанды. 1980 жылдары Қазақ жерінен табылған әйгілі теңіз кенішіндегі мұнай қоры жайлы дақпырт әлемдік мұнай компанияларын дүр сілкіндірді. Бірақ еліміз ол кезде кеңес одағының құрамында болатын. КСРО-да инвестиция мен технологияның жетіспеуінен республикада мұнай өндіру саласының дамуы тежелді. Ал теңіз сияқты күрделі кен орнын игеру онсыз мүмкін емес еді. Кеңес одағында мұнай өндіруге арналған құрал-жабдықтар ескіргені сонша 60-шы жылдардағы деңгейде қалып қойған. 1985 жылы кеніштегі 37 ұңғымадан өрт тұтанып алапап жалынға айналды. Аса үлкен тереңдікте өте жоғары қысыммен шығып жатқан жалынды сөндіретін қондырғы күллі одақ көлемінде жоқ еді. 10 айдан астам уақыт лаулаған өртті америкалық Камерон компаниясы сөндірді. Кейбір деректерде теңіз кенішіндегі өрттен 6 миллион тонна мұнай мен 3 миллиард текше метр газ жанып кеткені айтылады. Қаржы шығыны 1 миллиард доллардан асқан. 1990 жылы маусым айында кеңес одағы теңіз кеніші бойынша америкалық Шеврон компаниясымен шартқа отырды. Дегенмен келіссөз нәтижелі болған жоқ. Бағымызға қарай келесі 91 жылы одақ құлап, еліміз тәуелсіздігін жариялады. Қазақстан дербес ел ретінде Алпауыт компаниямен қайтадан келісім жасасты. Әйгілі теңіз кенішінің уыстан шығып кеткеніне қапаланғандар көп еді. Олар Борис Ельциннен кенішті Ресейдің меншігіне алуды талап етті. Жан таласты, бірақ енді бәрі кеш еді. 1991 жылы 20 сәуірде теңіз кен орнында алғашқы әлем бойынша ең тереңнен өнеркәсіптік мұнай өндірілді. Ендігі мақсат мұнайды экспортқа шығару. Мұнайды қайда, кімге сатып ақша аламыз? Егемен елдің алдындағы негізгі сұрақ осы болатын. Теңіз кенішіне қолы жетпеген Ресей Федерациясы қазақстандық жалғыз экспорттық күретамыр Атырау Самара құбырына квота енгізді. 10 жыл ішінде тығырықтан шығар шешім де табылды. 2001 жылы 26 наурызда Атырау облысының теңіз мұнай кенішінен тұрба құбыры арқылы алғашқы мұнай жіберілді. Осылайша біздің мұнай құбыры арқылы Каспий теңізінің солтүстігін айналып, Ресей жеріндегі Қара теңіздің солтүстік жағалауындағы Новосибирск портына жеткізілді.
қазіргі күні Каспий тұрба құбыры мен теңіздің мұнайы ғана емес, Қашағанның мұнайы да тасымалданады. Ал Қашаған әлемдегі 1968 жылдан кейін ашылған ең ірі кеніш саналады. Халықаралық аренада өз бағасын алып та үлгерген. Сонымен Қазақстан азаттығын алысымен теңіз, Қашаған және Қарашығанақ мұнай-газ кен орындарын шетелдік компанияларға ұзақ жылға келісім шарт жасасты. Теңізбен келісім уақыты 2030 жылы Қарашығанақтікі, 2038 жылы Қашағандікі 2042 жылы аяқталады. Үш кенішті аса күрделі кен орны саналады, тым тереңде орналасқан және ондағы қысым мен құрамындағы күкірт деңгейі өте жоғары. Сондықтан оларды игеру үшін инвестиция, технология мен білікті мамандар керек болады. 90 жылдары бізде қажетті ақша да, технология да, маман да болған жоқ. Тәуелсіздік жылдарында мұнай-газ саласы елімізде әлеуметтік, экономикалық реформалар жүргізудің негізгі тетігі болды. Мұнай мен газдан түскен қаржы мемлекет бюджетінің 3-ден 2 бөлігін толтырды. Жалпы ішкі өнімнің 1-3-ке жуық көлемін қамтамасыз етті. Мәселен, тек 2013 жылы Қазақстанның мұнай экспортынан 55,2 миллиард доллар түсім көрген. Сол жылы ұлттық қорға мұнай салығынан түскен 3,4 триллион теңге аударылыпты. Теңізбен Қашағанның қатарындағы ірі газ кенішінің бірі Қарашығанақ. Батыс Қазақстан аумағындағы кен орнында ірі мұнай-газ конденсаты жинақталды. Қарашығанақты кеңейту жобасы сұйық көмірсутегін өндіру деңгейін 46 миллион тоннаға дейін ұлғайтуды көздеді. Бүгінде Қарашығанақта газдан бөлек мұнай да өндіріліп жатыр. Қазақстан үкіметі мен Қарашығанақ консорциум серіктестері жаңа газ өңдеу зауытын салуды жоспарлауда. Қарашығанақ газ дебиті жоғары, Қазақстандағы жалғыз газ конденсатты кен орны, оның қоры 1,3 триллион текше метр газ, сондай-ақ 1,2 миллиард тонна мұнай мен газ конденсаты деп бағаланған. Қарашығанақ Petroleum Operating акционерлерінің құрамында Shell мен Eni компаниялары 29,25%, Chevron 18%, Lukoil 13,5%, Қазмұнайгаз 10% кіреді. Еліміздің экономикасында мұнай шикізатының рөлі әлі күнге дейін басым. Дегенмен, соңғы жылдары президенттің тапсырмасы мен мұнай-газ өнімдерін терең өңдеу кластерін құру шаралары жүргізілуде. Әсіресе Атырау аймағы мұнай мен газды терең өңдейтін орталыққа айналу тиіс. Қазірдің өзінде оның алғышарттары бар. Теңіз кен орнында ашылған кәсіпорын жылына 500 мың тонна полипропилен шығара алады. Қазақстан Petrochemical Industries жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты газ-химия зауыты полипропилен өнімі бойынша бірнеше шетелдік компаниямен келісім шарт жасасқан. Әлемдегі полипропилен өндірісінің 1% Атырау жерінде өндіріледі және осы арқылы Қазақстандағы мұнай-газ өнеркәсібі өркендейді. KPI зауыты полипропиленнің ең көп таралған 11 түрін шығара алады. Келешекте аталған өнімнен қапшықтар, бамперлер, құрылыс материалдары, медицина, автомобиль, тамақ, өнеркәсібіне қажетті бұйымдар жасамақ. Нәтижесінде Қазақстан нарығы 100% отандық өніммен қамтылады. Айта кету керек, әлемде мұндай кешен Сауд Арабиясы, АҚШ, Бельгия, Оңтүстік Корея және Қытай секілді 5 елде ғана бар. Кешенге америкалық Lammus Technology компаниясының CatoFin және Navalen технологиялары орнатылған. Мұнайды өндіру бар да, өңдеу бар. Шымкенттегі мұнай өңдеу зауыты 100% қуатына шықты. Petro Kazakhstan Oil Products кәсіпорны тәулігіне 17700 тонна мұнай өңдей алады. Өңдеу кешені шикізатты 2 экологиялық санат бойынша дайын өнімге айналдырады. Бұл еліміздегі бірегей зауыт өнім толықтай ішкі нарыққа жеткізіледі. Зауыттың жылына 6 миллион тонна мұнай өңдей алатын қуаты бар. Алдағы уақытта өңдеу көлемін 12 миллион тоннаға жеткізу үшін ауқымды жоба жүргізіліп жатыр. Батыс Қазақстан облысының Ақсай қаласында мұнай-газ саласындағы кластерлік жоба басталды. Petrovalves Қазақстан кәсіпорны елімізде жоғары технологиялық
клапандар өндіретін және сервистік қызмет көрсететін әзірге жалғыз өндіріс орны. Бұған дейін жабдықтарды жөндетуге шетелге жіберіп жүрген мұнайгаз компаниялары қазір отандық кәсіпорын қызметін пайдаланады. Бағасы арзанға түседі әрі уақытта жоғалтпайды. Кәсіпорын әлемдік бренд өнімдердің бәрін өңдей алады. Мұнай мен газ өндірісіне қажетті арматура, клапан және басқа да бөлшектерді шығарады. Компания алдағы уақытта жылына 500 клапан өндіруді жоспарлап отыр екен, жобаға 3 миллиард теңге инвестиция құйылған. Мемлекет басшысы мұнайдан бөлек газ өңдеу ісін де жетілдіру туралы тапсырма берді. Ең алдымен халықты газбен қамтамасыз ету қажет. Президент тапсырмасы негізінде былтыр қазан айында Бейнеу-Жаңаөзен магистральді газ құбырының екінші желісі пайдалануға берілді. 308 шақырымды құбырдың газ өткізу мүмкіндігі жылына 5,8 миллиард текше метр. Қазақстанның негізгі газ кен орындары еліміздің батыс аумағында орналасқан, соған сай көгілдір отынды көбірек пайдаланатын да осы өңірлер. Мәселен, Маңғыстау облысы 2022 жылы 2,6 миллиард текше метр газ жағыпты. Бұл республика бойынша ішкі нарық сұранысының 19%-на тең. Оңтүстікте ең жоғарғы көрсеткіш Алматы мен Шымкент қалаларына және Жамбыл облысына тиесілі. Ал солтүстік Қазақстан, Павлодар, Абай және Шығыс Қазақстан облыстары тәуелсіздік алғалы бері орталық газ жүйесіне қол жеткізе алмай келеді. Energy Prom порталының дерегінше Қазақстан ел аумағын газдандыру ісіне Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерден кейін қалуда. Бірінші орында 97%-бен Белоруссия республикасы келеді. Армения халқының газға қол жеткізу көрсеткіші 96%. Беларусь Арменияда газды сырттан импорттап алып отыр. Ресейде көрсеткіш 73% болса, Қырғызстан республикасында 38%. Үкімет жыл соңына дейін 128 елді мекенді газбен қамтуды жоспарлауда. Бұл газбен жабдықтау деңгейін 61,8%-ға дейін арттырады. 2029 жылға дейін газбен қосымша миллион адам қамтылады. Ал тауарлық газ өндірісі жылына 50%-ға 34,7 миллиард текше метрге дейін ұлғаяды. Жалпы 2024 жылдың басынан бастап елімізде мұнай газ өндіру көлемі айтарлықтай өсті. Барлығы 44,7 миллиард тонна мұнай мен газ конденсаты өндірілді. Оның негізгі бөлігі теңіз, қарашығана, қашаған кен орындарына тиесілі. Газ өндірісі де 30 миллиард текше метрге дейін өсті. Бұл өткен жылдың сәйкес кезегімен салыстырғанда 101%-ға жоғары. 2028 жылға дейін қарашығанақ кен орнын кеңейту, 2025 жылға теңізді кеңейту жобасы іске асырылып жатыр. Сонымен біздегі көгілдір отын қоры қанша? Қазақ жеріндегі газ қорының көлемі туралы дерек әртүрлі. Мысалы, КазЭнерджи ұйымының 2021 жылғы ұлттық баяндамасында Қазақстан әлемде 16-шы орында екені айтылса, кейбір дерек көздері 19-шы орында деуде. Қалай десек те, газ қоры жөнінен ТМД-да Ресей мен Түркменстан, Әзірбайжаннан кейін 4-шы орында тұрамыз. Қазақгаз акционерлік қоғамы дерегінше республикамыздағы газ қорының көлемі 4 триллион текше метр, алдын ала болжанған көлем 62 триллион текше метр, демек мүмкіндік жеткілікті. Ал еліміздің мұнайы қанша жылға жетеді? Бұл көпшілікті мазалайтын сұрақ екені анық. Энергетика министрінің ақпаратына сенсек, қазіргі болжанған мұнай қоры 4,4 миллиард тоннаны құрайды. Бұл көлеммен Қазақстан әлемдік нарықтағы маңызды ойыншылардың біріне айналады. Соңғы жылдары Қазақстанның ұлттық Кефко мұнай бренді іске қосылды. Ресурстық базаны кеңейту, жаңа жобаларды іске асыру бойынша белсенді жұмыс жүргізіліп жатыр. Сарапшылар теңіз және қашағанда өндірістерді кеңейту жобасы іске асқан соң мұнай өндіру жылына 100 миллион тоннаға жетеді деп болжауда. Дегенмен саладағы жетістіктеріміз мұнай өндіру және оны тасымалдаумен ғана шектелмейді. Алда көмір сутектерді ішкі өңдеу саласын дамытуға көп күш жұмсалады. Ол әрине уақыт еншісінде. Мінекей достар, қазақ жеріндегі мұнай мен газ өндірісінің қысқаша тарихы, бүгінгі мүмкіндігі туралы мәлімет осындай. Сіздермен бірге мұнай өндірудің алғашқы кезеңіндегі елеулі оқиғалар мен Қазақстан қоғамын өзгерткен жаңалықтарды еске түсірдік. Тұлғалар жайында білдік.
Қазақстан тарихы порталының таңдаулы тарих жобасының алдағы шығарылымында да айтарымыз көп қызықты әрі мазмұнды мәліметтерді қарай жүріңіздер. Себебі өткенді білмей болашақты бағдарлау да оңайға түспесі белгілі. Арнамызға жазылып, төмендегі қоңырауды басып қойыңыз. Келесі шығарылымда кездескенше, сау болыңыздар.